Назарларыңызға абыр қарапайым деңгейі тыңдаушыларына арналған ауа райы тақырыбындағы сабақты ұсынамыз. Грамматикалық тақырыбы жатыс септігі. Сәлеметсіздер ме, құрметті тіл үйренушілер. Ауа райы тақырыбы бойынша жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Ауа райы. Ауа райы желді. Ыстық. Қатты аяз. Қар жауып тұр. Бұршақ. Найзағай. Дауыл, жаңбыр, қар, самал жел, таңғы шық, ылғалды, ауа райы жауын шашынды. Енді грамматикалық тақырыпқа назар аударайық. Жатыс септігі. Жатыс септігі зат пен қимылдың, яғни есім мен етістіктердің орнын, көлемін, мекенін және мезгілін білдіреді. Кімде, неде, қайда деген сұрақтарға жауап береді. Сөйлемде, кімде, неде деген сұрақтарға жауап берсе, толықтауыш, қайда деген сұраққа жауап берсе, пысықтауыш қызметін атқарады. Жатыс септіктің формалық көрсеткіші та, те, да, де. Үшінші жақта тәуелденген сөзден кейін ны-да, ні-де болып жалғанады. Берілген сөздерге жатыс септік жалғауын жалғаңыз. Тексерейік. Жыл мезгілдері жылдың 4 кезеңі. Олар қыс, көктем, жаз, күз. Әр жыл мезгілі белгілі бір ауа райымен және табиғи өзгерістермен сипатталады. Жылдың әр мезгіліне сәйкес ауа райы да өзгеріп тұрады. Сонымен тыңдаушылар, ауа райы дегеніміз не? Ауа температурасы. Бұл жауын шашын. Желдің жиынтығы ауа райы деп аталады. Енді суретке назар аударайық. Мұнда ауа райының шартты белгілерімен танысамыз. Бірінші, қардың белгісі. Екінші, жаңбыр белгісі. Үшінші, желдің белгісі. Төртінші, ашық аспан белгісі. Ал соңғысы, бұлттың белгісі. Оқылым. Берілген мәтінді оқыңыз. Енді мәтін бойынша тапсырма орындайық. Сөздерді сәйкестендіріңіз. Ауа райы қандай болады? Қыс. Қыста қар жауып, аязды күндер басталады. Көктем. Ағаштар бүршік жарып, бәйшешектер өсіп шығады. Жаз. Жазда айналаның барлығы гүлденіп, күн ысиды. Күз. Жаңбыр жауып, жапырақтар түсіп, құстар жылы жаққа ұшып кетеді. Сонымен, құрметті тыңдаушылар, біз ауа райының шартты белгілерімен танысып шықтық. Демек, жыл мезгілдеріне қарай ауа райының өзгеріп отыратынын меңгердіңіздер. Үйге тапсырма. Туған жеріңіздің 4 мезгілдегі ауа райын сипаттап жазыңыз. Назарларыңызға рахмет.